Сәлеметсіздер ме? Мен Рахымжан Қошқарбаев атындағы орта мектептің кітапханашысы Дүйсенбинова Қарлығаш Оспанқызы. Құрметті оқырмандар, сіздердің назарларыңызға даналық әліппесі топтамасын ұсынамын. Даналық әліппесі топтамасы нұсқаулықтан, 12 кітаптан және сөйлейтін қаламнан тұрады. Ал енді сөйлейтін қаламның жұмысына келетін болсақ, ол 3 батырмадан тұрады. Бірінші батырма қосу, екінші батырма мен үшінші батырмада қосу және азайту белгілері тұр. Қосу белгісі дауысын көтереді, азайту белгісі дауысын азайтуға болады. Қаламды қосқан кезде қосу батырмасын басамыз. Қосылғаны туралы белгі береді. Енді осы қаламды кез келген кітаптың тақырыбына, осы даналық әліппесі топтамасындағы кітаптың тақырыбына қоятын болсақ, ол жаңағы тақырыпты ашады. Ал егер ішіндегі кез келген ертегіге ұстайтын болсақ, ол ертегіні оқып береді. Ондай болса тексеріп көрелік. Халық ертегісі. Ер төстік. Ерте заманда Ерназар деген кісі болыпты. Ерназардың өзі бай болыпты. 4 түлік малы сай болыпты. Қора толған қойлары болыпты. Келе-келе түйелері болыпты. Міне осылай ертегіні соңына дейін тыңдауға болар екен. Даналық әліппесі кешенін бастауыш сынып оқушыларына тыңдауға және мұғалімдерге пәнаралық сабақта қолдануға өте тиімді.